Армысыздар, тікелей эфирде жаңалықтар уақыты. Сіздермен бірге Мақпал Асубайқызы және Самал Жантемір. Денсаулық сақтау министрлігі елімізде коронавирус инфекциясынан 29 адам жазылып шыққанын хабарлады. Сөйтіп республика бойынша жалпы сауыққандар саны 754-ке жетті. Бұған дейін бұл індеттің тағы 32 адамнан анықталғанын айтқан болатынбыз. Қазіргі кезде Қазақстан аумағында қауіпті індет жұқтырғандардың жалпы саны 2982 адамға жетті. 25 адам қайтыс болды. Бүгінгі күні Елордада 599 адам коронавирус жұқтырған, 332 науқас стационарда ем алып жатыр. Ал 216 азамат ауруханадан аман шықты, тағы 2576 адам үйде оқшауланған. Індеттен 3 адам көз жұмды. Бұл туралы бүгін Нұр-Сұлтан қаласы әкімінің орынбасары мәлімдеді. Бақтияр Мәкеннің айтуынша, 9 сәуірден бері 15 мыңнан астам азамат экспресс-тест тапсырыпты. Қазіргі таңда дертке шалдыққан 10 науқас жағдай тұрақты, 5 адам жасанды құрылғымен тыныс алып жатыр. Сондай-ақ Бақтияр Мәкен аулада серуендеуге рұқсат берілгенін айтты. Оны ұмытпау керек. Несовершеннолетним детям запрещается находиться во дворе без сопровождения одного из родителей. Кәмелет жасына толмаған балалардың ата-анасы немесе туыстарының қарауынсыз көшеде жүруіне тыйым салынады. Аулада серуендеуге шыққан тұрғындар антисептикалық құралдармен бетперде, тағы жеке куәлігін алып шығу керек. 65 жастан асқан созылмалы ауруы бар адамдарға үйде отыруға кеңес беріледі. Қарғанды облысында эпидемиологиялық ахуалдың біршама тұрақталуына байланысты карантин режимі жеңілдетілді. Бүгіннен бастап өңірде біраз кәсіпорындардың жұмысы қайта жанданды. Нотариус, халыққа қызмет көрсету орталықтары, екінші деңгейлі банктер тұрғындарға есігін айқара ашты. Техникалық қызмет көрсету станциялары, дөңгелек жөндеу шеберханалары, құрылыс нысандары іске қосылды. Ауыл шаруашылығы техникаларына қосалқы бөлшектер және тұқым, көшеттен сататын дүкендер де саудасын бастайды. Бүгіннен бастап таңғы сағат 5-тен кешкі сағат 10-ға дейін халыққа үй ауласында серуендеуге рұқсат етілді. Бірақ Теміртау қаласында шектеу шаралары әлі де сақталып отыр, себебі облыста қауіпті індет жұқтырған адам саны 130-дан асса, басым бөлігі Теміртау шаһарынан. Қалада қоғамдық көліктер таңертеңгі сағат 7-ден 10-ға дейін және кешкі 5-тен 8-ге дейін жүреді. Тұрғындардың жеке автокөліктерімен де жүріп тұруына болады. Айта кетейік, бүгіннен бастап бағбандарға саяжай маусымын бастауға рұқсат етілді. Бірақ санитарлық талаптарды қатаң сақтап, 5 адамнан артық жиналмау керек. Полиция департамента халықтың серуенге шығуын, саяжай алаңдарына шығуды ескере отырып, адамдардың жаппай жиналуына жол бермеу мақсатында патрульдеуді күшейтуі тиіс. Карантин тәртібін жеңілдетудің енгізілуіне және ауа райы жағдайының жақсаруына байланысты саяжай шаруашылықтары жоқ халықтың жаппай жиындарды, пикниктер, аң аулау, балық аулау және басқалары ұйымдастыруына жол бермей мақсатында сондай-ақ жаппай халық жиналатын орындарды, скверлер, саябақтар, ағаш отырғызу, су айдындары және тағы басқаларында патрульдеуді ұйымдастыру қажет. Кезіндегі Қазақ кеңестік социалистік республикасы министрлер кеңесінің төрағасының орынбасары болған Эрик Гукасовтың дүниеден өтуіне байланысты елбасы көңіл айтты. Нұрсұлтан Назарбаев жеделхатында саяси және қоғам қайраткері социалистік еңбек ері Эрик Христофорович Гукасовтың өмірден озған туралы хабарды терең күйзеліспен қабылдадым деп жазған. Эрик Христофорович прораптықтан министрлер кеңесі төрағасының орынбасарына дейін жетті. Тыңбай еңбек етіп республиканың әлеуметтік-экономикалық дамуына зор үлес қосты. Іскерлігінің арқасында жоғары дәрежелі мемлекеттік наградалармен марапатталды. Ол өз ісіне берілген іскер еді. Адами қасиеті, өмірлік ұстанымы ерекше болатын делінген жеделхатта. Қазақстан азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз етудің жаңа кезеңіне өтеді. Ол ұлттық тауар өткізу желісін сондай-ақ көтерме тарату орталықтары кешенін құру арқылы іске асады. Осы арқылы бағаны бақылау анағұрлым жеңілдейді. Бұл туралы үкіметтің селекторлық отырысында айтылды. Жиында кең жолақты интернетке қол жеткізетін ауылдар қатарының артатындығы да белгілі болды.
Аграрлы ел ретінде жыл сайын өзімізді артығымен қамтамасыз ететіндей көлемде өнім аламыз. Бірақ оны сақтауға келгенде ақсайтын тұстарымыз баршылық. Мамандардың айтуынша, бізде қазір жеміс көкөніс қоймаларының тапшылығы 70%-ді құрайды. Жекелеген өңірлерде жеміс көкөніс өнімдері мен тамақ өнімдерін сақтайтын қойма инфрақұрылымы жеткілікті дамымаған. Әкімдіктердің алдын ала деректері бойынша республикада жалпы сыйымдылығы 1 908 000 тонна болатын 1249 жеміс көкөніс және картоп сақтау орны бар. Бұл өндірілген өнімді сақтау үшін жеткіліксіз. Мәселені шешу үшін биыл Павлодар, Алматы және Түркістан облыстарында 5 көтерме тарату орталығы іске қосылады. Осыған ұқсас жүйелер Франция, Испания сияқты елдерде сәтті жұмыс істеп тұр. Мұндай әдіс өнімділікті арттыра отырып, алғашқы кезеңнің өзінде бағаны 25%-ға дейін төмендетуге мүмкіндік береді деп болжануда. Бұл орайда әкімдіктерге қажетті жер учаскелерін бөлу және инфрақұрылымды жеткізу тапсырылды. Азық-түлік сақтау, сату және таратудың жаңа технологиясы жасалады. Ұлттық тауар өткізу жүйесін құру жобасы 2022 жылға дейін 3 кезеңде іске асырылады және 24-тен аса көтерме тарату орталығы салынады. Бұл шамамен 4-8 миллион тонна агроөнімді сақтауға, өңдеу мен таратуға мүмкіндік береді. Үкімет отырысында сондай-ақ кең жолақты интернетке қол жетімділік мәселесі де қаралды. Бұл бағыттағы атқарылып жатқан жұмыстар туралы цифрлық даму, инновациялар және аэроғарыш өнеркәсібі министрі Асқар Жұмағалиев баяндама жасады. Халық үшін үйдегі компьютер немесе смартфон арқылы интернетке негізінен 3G және 4G мобильді байланысы арқылы қосылған ыңғайлы. Осыған байланысты тұрғын саны 250 және одан жоғары болып келетін ауылдарда сапалы интернетпен қамтамасыз ету мақсатында байланыс операторларымен бірге жоспар кестені бекітті. Осыған сәйкес, биыл 1250 ауыл интернетке қосылады. Осылайша ғаламторы бар елді мекендер қатары 5000-нан асады. Оларда 7,6 миллион тұрғын бар. Ердәулет Ыбырайұлы, Хабар 24. Мемлекет басшысы қажетті препарат ұсынғаны үшін Пәкістан еліне алғыс білдірді. Қасым Жомарт Тоқаев мұны Твиттер парақшасында жазды. Қазақстанға гуманитарлық көмек ретінде коронавирусқа шалдыққан науқастарды емдеуге арналған дәрі ұсынғаны үшін Пәкістан үкіметіне және премьер-министр Имран Ханға шынайы алғысымды білдіремін, деді президент. Коронавирус пандемиясы елімізде инфекционист дәрігерлердің, пульмонологтар мен анестезиолог, реаниматологтардың жетіспейтінін аңғартты. Қазір бар мамандар COVID-19-бен барынша күресіп жатыр. Кеше мемлекет басшысы үкіметке халық денсаулығы және денсаулық сақтау жүйесі туралы жаңа кодекс жобасына саланы жетілдіретін нақты ұсыныстар енгізуді тапсырды. Ұлттық медициналық университетінің проректоры Бауыржан Жүсіповтің айтуынша, қазір аса тапшы мамандарды дайындауға ақша аямау керек, өйткені індет күзге дейін жалғасады. Ал күзгі өршуді дер кезінде тыймаса, тағы жарты жылға дейін созылуы мүмкін. Сондықтан шектеу шараларын сақтап, кеселді ерте анықтауды жалғастыру қажет. Это формирование санитарно-эпидемиологической службы. Алдымен санитарлық эпидемиологиялық қызметті комитеттің құрамынан бөлек шығару керек. Кодекс негізінде олардың құзыретін кеңейту қажет деп ойлаймын. Оған қоса қорғаныш заттарын Қазақстанда өндіру маңызды. Қазіргі жағдайда медициналық білім беру мен алғашқы медициналық көмек көрсету саласына үлкен мән берген жөн. Жалпы саланы жетілдірсе, кез келген індетті жеңуге қауқарымыз болады. Коронавирусқа тексеретін полимеразды тізбекті реакция тестінің бағасы 20 000 теңгеге жуық. Анығын айтсақ, 19 760 теңге. COVID-19 вирусына тексерілгеннен кейін берілетін анықтама 7 күнге ғана жарамды. Егер жолаушы Алматыдан Нұрсұлтанға ұшып келсе, ол анықтаманың мерзімі өтіп кеткен болса, оралу үшін қайтадан ақылы тестілеуден өту керек. Айта кетсек, тест кезінде ауыз бен мұрыннан сынама алынады, нәтижесі бір күннен кейін белгілі болады. Ел бойынша 20 зертхана ПТР тестін өткізе алады. Тағы осындай бірнеше зертхана ашылады деп жоспарланып отыр. Бұл жайында дәрілік заттар мен медициналық бұйымдарды сараптау ұлттық орталығының бас директоры Арнұр Нұртаев әлеуметтік желіде өткен тікелей эфир барысында хабарлады.
Франция ғалымдары COVID-19 індетінің ауыр түріне шалдыққан науқастарды емдеп шығаруда жақсы нәтижеге қол жеткізді. Олар жүргізген зерттеулер оң нәтижесін берді. Зерттеу жұмыстары буынның қабынуында қолданылатын тацилизумаб молекуласымен жүргізілген жаңа вирус организмнің жаппай қабынуын тудырып, оның соңы науқастың қайтыс болуымен аяқталады. Тацилизумаб иммунодепрессивті препараты бұл процесті тежеуге қабілетті. Препарат Қытай мен Италияда оң нәтиже көрсеткен, бірақ алғаш рет толық клиникалық зерттеу Францияда жүргізілді. Ғалымдардың айтуынша бұл әдіс әсіресе оттегімен қосымша тыныс алуды қажет ететін ауыр науқастардың жағдайын жақсартқан. Жақын арада зерттеу қорытындысы ғылыми журналдарда жарияланады. Содан кейін бұл препарат коронавирусты емдеудің ресми хаттамаларына енгізілуі мүмкін. Бұл зерттеуге 129 пациентті таңдап алдық. Олардың жартысы тәжірибелі ем алды, жартысы оттегі, антибиотиктер мен антикоагулянттарды қамтитын стандартты ем қабылдады. Нәтижелерді біз реанимацияға түскен немесе қайтыс болған пациенттердің саны бойынша бағаладық. Бүгін біз өлім көрсеткішін біршама азайтқанымызды мақтанышпен айталамыз. Оң нәтижеге қол жеткен соң деректерді жариялаймыз деп шештік. Зерттеудің егжей-тегжейі қорытындыларды жариялағаннан кейін ұсынылатын болады. Коронавирус індетінің экономикалық шығыны орасан, әсіресе табыс көзі туризмнен тұратын елдер үшін. Мәселен, сәуір айында халықаралық туризм тіптен тоқтап қалған. Оған бірқатар мемлекеттердегі карантиндік жағдай, әуе сапарларын қысқартуы себеп. Дегенмен, мамандардың пікірінше, туризм кез келген дағдарыстан кейін тез түзілетін индустрия. Ал жыл 12 ай бойы туристерді қабылдайтын түргелі пандемиядан кейін саланы қалай жандандырмақ? Осы елдегі мешікті тілшіміз Меруерт Қанағат айтып берсін. Түркияның қоржынына 2019 жылы туризмнен 35 миллиард долларға жуық табыс түскен. Сондай-ақ былтыр елдің қонақ үйлеріне 52 миллионға жуық шетелдік турист тұрақтапты. Десекте, әдетте саяхатшыларға толы Анадолу шаһарлары бүгінде бос. Себебі мәлім – коронавирус. Дегенмен түрк билігі COVID-19-дың мұқым дүниені азат етуін күтпейін деп тұр. Табыс көзін қайта жандандыру үшін арнайы жол картасын әзірледі. Мамыр айының соңында денсаулық сертификаттарын алған қонақ үйлер туристерді қабылдай бастайды. Бұл құжат арнайы сараптамадан өткен коронавирустан таза туристік мекендерге беріледі. Бірақ қонақ үйлердің номерлерінің жартысы ғана қызмет көрсетеді. Ашық асхана мәзір болмайды. Оның орнына кешенді ас мәзірі ұсынылады. Демалыс орындарында арақашықтықты сақтау үшін үстел саны азайтылып, жағалаулардағы тынығатын орындар қоршалады. Қонақ үй қызметкерлері күнделікті медициналық тексерістен өтіп, арнайы қорғаныс киімдермен қамтылады. Дәрігерлер мен медбикелер тәулік бойы кезекшілікте болады. Денсаулық сертификаттарын әуе компанияларда алуы тиіс. Алайда ұшақ ішінде қатар тұрған үш орындықтың ортасы бос болуы шарт. Басқа да көлік түрлерінде де дәл осындай талап қойылады. Елдің мәдениет және туризм министрі Мехмет Эрсойдың айтуынша, әлемде және Түркияда жағдай оңалса, денсаулық сертификаттарын алған қонақ үйлер мамырдың соңында қызмет көрсете бастайды. Алғашқы кезекте туризм маусымы Азия мемлекеттерінің келетін демалушылардан басталады деген ойдам. Бұл елдер вирустан кейін қалпына келді. Германия мен Австрияда індеттен айығып жатыр. Орталық және солтүстік Еуропада да солай. Аталмыш мемлекеттердің маусым айының ортасында сақтық шараларын жеңілдетуі жоспарланған. Ресей мен Ұлыбритания белгісіз. Олар шілденің аяғында бастауы мүмкін. Елде ішкі әуе рейстері 1 мамыр, ал халықаралық қатынас 20 мамырға дейін тоқтатылған. Әуе қатынастарының нақты қашан іске қосылатыны белгісіз. Ал сауда орталықтары мамырдың 11-де ашылуы тиіс. Дегенмен айт мейрамы басталғанша, сенбі-жексенбі күндері 31 провинцияда сыртқа шығуға тыйым салынған. Меруерт Қанағат Көкәлпиямен арнайы хабар 24 үшін Түркиядан. Швейцарияда карантин тәртібі жеңілдетіле бастады. Алғаш болып шаштараздар, шаруашылық дүкендері, бағбандарға арналған сауда орындары және косметикалық салондар ашылды. 11 мамырда базарлар, мектептер мен өзге дүкендер жұмысын бастайды. Ал 8 маусымнан бастап үкімет кәсіби оқу орындары мен университеттерді ашпақ. Швейцария экономикасына соңғы 45 жылда ең ірі дағдарыс төніп тұр. Карантиннің салдарынан қызмет көрсету саласындағы көптеген компаниялар
күйреу алдында тұр. Мейрамханалар мамыр айына дейін жабық болады, ал сала өкілдерінің есебінше қоғамдық тамақтану кәсіпорындарының 1/3 бөлігі осы мерзімге дейін жете алмайтын сыңайлы. 8,5 миллион халқы бар Швейцарияда коронавируспен 29 мыңнан астам адам ауырып қалды, 1640 адам ажал құшты. Дегенмен соңғы бір айда бұл дерттен қайтыс болғандардың саны азайып келеді. Дүкендерді аралау, мейрамханаға бару, кафеде достармен бірге отыру, ең алдымен осы маған жетіспей жүрді. Ал карантинде ұнағаны қазір көшелерде ұшу аз. Карантин аяқталысымен жақындарымен кездесем. Достармен бір дастархан түсінде, бас қосып бірге уақыт өткізу, мен үшін ең бастысы. Алдымен шағын дүкендерді ашып, халық ережелерді қалай сақтайтын бақылау керек. Осыдан кейін ғана үлкен дүкендерді ашу қажет. Грузия елінде де коронавирус індетіне байланысты қабылданған шаралар жеңілдетіле бастады. Елде төтенше жағдай 21 наурызда жарияланып, содан бері карантин тәртібі тек қатаңдатылып келді. Коменданттық сағат енгізіліп, тіпті онлайн дүкендер де жабылған болатын. 27 сәуірден бастап елде карантин тәртібі біртіндеп жеңілдетіле бастады. Енді онлайн дүкендер мен такси жүргізушілеріне жұмыс істеуге және жеңіл автокөліктермен жүруге рұқсат берілді. Сондай-ақ ауыл шаруашылық өнімдері сатылатын базарлар ашылды. Коронавирус індетіне байланысты 10 күн демалдым. Ал бүгін жұмысқа жіберді. Әрине бұған ризамын. Бәріне амандық тілеймін. Коронавирус құрып кетсін. Бетпердемен қолғап тағудан жалықтым. Күн жылынғаннан кейін халықтың да көңілі көтерілді. Әсіресе адамдар қатынауға мүмкіндік алғанына риза. Жеңіл көліктер қозғалысына тыйым алынған әрине қуантады. Қаланың сыртында тұрам, үнемі үйде отыру қиын болды. Ал қазір қалаға барып, өзіме керек тауарлар мен косметика сатып алуыма мүмкіндігім бар. Екі аптадан кейін 11 мамырда шектеулерді алып тастаудың екінші кезеңін бастау көзделіп отыр. Сонда құрылыс жүргізу мен құрылыс материалдарын шығаруға, автокөліктер жуу мен жөндеуге, компьютер мен тұрмыстық техникаға қызмет көрсетуге рұқсат беріледі. 15 сәуірде жабылған 4 ірі қала – Тбилиси, Кутаиси, Рустави және Батуми 27 мен 28 сәуірде ашық болады. Осы екі күнде азаматтарымыз өздері тұратын немесе жұмыс істейтін орындарына орала алады. Ал коменданттық сағат секілді өзге шектеулер әлі де күшінде болмақ. Үкіметтің жоспары бойынша шектеулерді біртіндеп алып тастаудың 6 кезеңі қарастырылған. Ең соңғы болып қонақ үйлер мен казино ашылады. Тамыз айына дейін ойын сауық, спорт және мәдени шаралар өткізуге болмайды. Ал оқу орындары өз жұмысын тек 40 айында бастайды. Аслан Иса, Юлия Тужилкина, Хабар 24, Грузия, Тбилиси. Өзбекстанда біртіндеп карантин режимін жеңілдетіп жатыр. Бұл елде кейбір кәсіпорындар өз жұмысын жалғастырды. Атап айтқанда өнеркәсіп, құрылыс компаниялары мен қызмет көрсету фирмалары ашылды. Бүгінде көрші мемлекетте 1939 коронавирус дерегі тіркелгенін айта кету керек. Оның ішінде 8 адам қайтыс болса, 892 науқас сауығып шыққан. Өзбекстандағы қауіпті індетке қатысты соңғы жаңалықтарды Ташкенттегі тілшіміз Жасын Біркенов білсек. Пандемия өзбек экономикасының қаржылай қыспақ қалды. Шағын және орта бизнестің дені тұралап тұр. Халықтың табысы азайып, екі қолға бір күрек таба алмай жүргендер саны артып барады. 1,5 миллион өзбекстандық жұмыссыз қалды. Ол олма қазынаға түскен салықтың көлемі де көңіл көншітпейді. Сәуір айында міндетті төлемдер кей облыстарда 40%-ке, енді бір қалаларда 50%-ға қысқарды. Дағдарыстың салдарын жою үшін өткен аптада жергілікті билік кәсіпкерлерге қатысты бірқатар шектеулерді алып тастады. Мысалы, құрылыс материалдарын саудалайтын базарлар, автобөлшектер сататын дүкендер, ірі автосервис орталықтары, сақтандыру компаниялары мен нотариустер жұмыстарына қайта кірісті. Президент Шавкат Мирзиёев үкіметке қоғамдық тамақтандыру мен көлік компанияларының кемі 70%-ын ашуды тапсырды. Есесіне бүгінде Өзбекстанда азаматтардың көшеге шығуына, көліктердің қала ішінде қатынауына әлі де тыйым салынып отырғанын айтып кету керек. Кейбір сарапшылардың пайымдауынша жазда коронавирустың таралуы бәсеңдей түседі. Енді бірі бұл қауіпті індетті халықтың 70%-ы жұқтырады деп есептейді. Бұдан адамның иммунитеті мықты болып, ауру тіптен жоғалуы мүмкін дегенде пікірлер айтылып жатыр.
кім не айтса да, тек қатаң шаралар қолданып, өзін-өзі оқшалау режимін сақтау арқылы ғана қауіпті індетке төтеп бере аламыз. Бүгінде бұл елдің белігі карантин режимін мамырдың 15-ден ұзартқанын айтып кету керек, алайда одан кейін де алашапандылардың өмірі бұрынғы қалпына келетіні неғайбыл. Бір білетініміз биылғы оқу жылы онлайн режимінде аяқталады. Біздің инспекция қашықтан оқыту жүйесін ұдайы қадағалап отырады. Ол үшін біз арнайы телеграм-ботты іске қостық. Бұл жерге ата-аналар оқуға байланысты ұсыныстары мен өтініштерін жазалады. Мысалы, жақында Шалғайда жатқан аудандардың бірінде бұл оқу жүйесі әбден тиімсіз деген шағым түсті. Сөйтсе, ол аймақта жарық қайта-қайта сөндіріледі екен. Біз қазір бұл мәселені тиісті органдармен бірлесе шешпекпіз. Тағы бір айтып кететін жайт. Карантин енгізілгелі бері Ташкентте қылмыс саны екі есе азайды деп Ішкі істер министрлігі хабарлап отыр. Тіпті кейбір қылмыстық заң бұзушылықтар мүлдем тіркелмеген. Мысалы, сәуір айында бас қалада көлікті айдап әкетудің әлде қарақшылық шабуыл жасаудың бірде-бір дерегі анықталмаған екен. Өзбекстан астанасы Ташкенттен Жасын Біркенов және Қалежан Оспан, хабар 24. Мен өзім жеке кәсіппен айналысатын едім. Алайда карантин мезгілінде үйге отыру тәртібіне бағынып, дәл қазір цех жұмысын тоқтатып қойдық. Қазір үйдеміз күнделікті табыс көзі жоқ болғандықтан, мен 42500-ді естіп, еңбек кезетке өтініш берген болатынмын. Төтенше жағдайға байланысты табысынан айырылғандарға мемлекет қамқорлық жасайды. 17 сәуірдегі мәлімет бойынша 42500 теңге көлеміндегі әлеуметтік төлем 3482000 азаматқа тағайындалды. Көмек алғандардың көптігі жөнінен Алматы мен Түркістан облыстары және Алматы қаласы көш басында. Үкімет тарапынан 42500 теңге жәрдемақы беріліп жатыр. Менің шотыма да келіп түсті. Бұл енді мемлекеттің біздерге қамқорлығы деп білемін. Үкіметке рахмет, осында қиын күндерде бізге қол ұшын беріп отқанына. Мен 4 баланың анасымын. Үйде отырмыз қазір. Біз үйдеміз, біз біргеміз. Әлеуметтік жәрдемақы қалуға құқылы. Жеке кәсіпкерлер, шағын және орта бизнес субъектілерінің қызметкерлері. Карантин енгізілген елді мекендердегі ірі кәсіпкерлік субъектілерінің қызметкерлері. Коммерциялық емес заңды тұлғалардың қызметкерлері. Жеке практикамен айналысатын адамдар. Бірыңғай жиынтық төлем төлеушілер болып табылатын жеке тұлғалар. Нысанасы жұмыстарды орындау болып табылатын, азаматтық құқықтық сипаттағы шарттар бойынша табыс табатын, салық агенттері олар үшін міндетті зейнетақы жарналарын аударған азаматтар. Төтенше жағдайдың ұзартылуына орай 42500 теңге көлеміндегі көмек мамыр айында да беріледі. Ол үшін қайта өтініш берудің қажеті жоқ. Азаматтардың денсаулығы мен экономикалық жағдайы мемлекет бақылауында. Хабарымызды жалғастырсақ, Алматыда пластикалық құрылыс бұйымдары сақталған қойма өртенді. Өрт кеше кешкісін Алатау ауданы Ырысты көшесінде орналасқан қоймалардың бірінен шыққан. Оқиға орнына 7 минутта жеткен өрт сөндіру қызметі жалынмен жарты сағат алысты. Тілсіз жау шарпыған аумақ көлемі 600 шаршы метрден асады. Оны сөндіруге он шақты арнайы техника қолданылды. Зардап шеккен адам жоқ. Температураның жоғарылауына байланысты жақын орналасқан тұрғын үйлер мен ауыр жүк көліктеріне өрт қаупі төнді. Өртті сөндіру барысында қойманың қабырғаларында тез жанғыш құрылыс материалы болғандықтан және қойманың төбесінде 110 киловаттық тоғы өтіп жатқаны қиындық тудырды. Жанып жатқан қоймадан 50 литрлік кислородтық 3 баллон шығарылды. Қабылданған шаралардың арқасында 600 шаршы метр аумақты қамтыған көк жалын 20 сағат 47 минутта сөндіріліп, 20 сағат 58 минутта толықтай жойылды. Осы Алматыда әскери қызметшілері бір азаматты аман алып қалды. Қарақшының пышағынан жарақаттанып, көшеде қансырап жатқан зейнеткерге курсанттар дер кезінде алғашқы көмек көрсетіп, жедел жәрдем шақырған. Оқиған мән-жайын тілшіміз Гүлжан Көленқызының сюжетінен білейік.
сендерге аман болыңдар. Студияларым мықты болсын. Ешқандай жамашылық көрмеңдер. Бір зауалдан аман қалған зейнеткер Мерген Шымырбаев әскерилерге алғыс айтып батасын берді. Көшеде кетіп бара жатып, ақша сұраған бейтаныс жан пышақ соғады деп еш ойламадым, дейді ол. Абырой болғанда жақын жерде жүрген курсанттар дер кезінде көмек көрсеткен. Сол қолынан артериялық қан кетіп жатқанын байқадық. Осы сәтте бірден барып, қолда бар құралдармен, яғни жгуттың орнына белбеуді қолдан және бинттің орнына өзімізде бар таза орамалмен қан тоқтату шараларын жүргіздік. Радиоэлектроника және байланыс әскери инженерлік институтының курсанттары сол сәтте қала көшелерін жоспарлы дезинфекциялау шарасын жүргізіп жүрген. Кез келген жағдайға дайын жүру міндетіміз, дейді олар. Біз бұл әрекетімізді ешқандай ерлікке баламаймыз. Тек қана бұл әрбір азаматтың азаматтық борышы деп есептейміз. Және де әрбір әскери қызметші қажет кезінде қасынан табылатындығын, көмек бере алатындығын тағы бір дәлелдедік. И ложим правую руку, вот этим местом. И так 20 раз делаем. Жедел әрекет ету, қажет жағдайда алғашқы көмек көрсету, осындай тәжірибелік сабақтардың нәтижесі, дейді курсанттар. Гүлжан Көленқызы, хабар 24, Алматы. Биыл Ақтөбе облысында 800 шақырымға жуық жол жөнделеді. Бұл мақсатқа 46 миллиард теңге бөлу жоспарланған. Жазғы науқан кезінде 12 мыңға жуық жаңа жұмыс орны ашылады. Бұл туралы жергілікті билік өкілдері премьер-министрдің орынбасары Роман Склярмен болған кездесуде мәлімдеді. Үкімет басшысының орынбасары өңірге жұмыс сапары барысында жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасының жүзеге асырылу қарқынымен танысты. Бұл орайда Батыс 2 шағын ауданында салынып жатқан тұрғын үй кешені де заманауи талаптарға сай болу назардан тыс қалмауы тиіс. Мәселен, болашақ тұрғындарға қол жетімді болу үшін мектепке дейінгі мекемелер, балалардың шығармашылығын дамыту орталықтары, сауда орындары сияқты әлеуметтік нысандары да көп қабатты баспана құрылысының жоспарында ескерілуі тиіс. Жұмыс сапарының қорытындысы бойынша Роман Скляр облыс басшылығына бірқатар нақты тапсырма берді. Құрметті көрермендер, әзірге айтарымыз осы. Назарларыңызға рахмет.